танылмаған қалам иесі. Ассалому алейкум, АТВ телеканалының әзіз ықылас пентлері, қадірлі тамаша көйлер. Эфирде еліміздегі танылмаған талантларды нәубет пен нәубет халқымызға таныстырып кеатырған танылмаған талант иесі көрсетуі. Сізлерге бәлкім өтіркті түйілер экранға шыққан уақытта сізлерді сағындық деген сөздер, бірақ расыменінде әр эфирге, әр сиомкеге біз сағынып келеміз, түскіміз келіп, солай халықты көрмесек те оның жылуын сезінгендей болып келеміз. Һәм бүгінгі көрсетуімізде дәл сондай, бүгінгі көрсетуімізде де сізлерге жақсы бір талант иесін таныстырғымыз келіп отырды. Осы күнге дейін қанша мейман келген болса, барлығымыз басым көпшілігі гитараменен келіп өнер көрсетіп отыр. Ал бүгінгі өнер көрсететін өнер иесінің аспабы бөлек. Ал бүгінгі көрсету мейманы Кәрімбаев Қуатбай. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қуатбай, кеуілге пиятлар жақсы ма? Шүкір, жақсы. Түрдің өзі сондай ма? Сәл сондай ма? Сондай ма? Ойдақ тұрып. Бұлайынша негіз жақсы, е? Жақсы, шүкір. Қазір жасыңыз нешеде? 26-да. 26-да бойдақ үйлену керек. Жүре беруге болмайды. Менің уәсиятымды тыңласаң. Бұл бір сұрауда енді бір өнерде жүргендерден сол көріп қаламыз. Көпшілігі солай кеш үйленеді. Өнерге байланысы бар ма? Әмбе жерде де бар зат па? Енді мен оқуды өткен жылы бітіргенім шығар, себебі. Содан ба? Енді көп уақыт жүріп қалдық. Абитуриент болып жүрдік, студент болып жүрдік. Бәлкім содан шығар. Иә, Қарақалпақта болып отқан кеселлік пе бұл кеш үйлену деген нәрсе? Енді айдым. Мен өзім сол жаңағы оқуым себеп болды. Оқуын бітіріп ал, кейін не аларсаң оқырсың, әйтеуір көрерсің деген. Бір қолтыққа екі қарбыз сыймайды деген гәп бар сонда. Демек, өнердің жолын қуып кеткеніңізге қанша уақыт болды? Өнердің жолын мен мектепте 5-ші класстан бастап музыка тарауына кірдім. Сол музыка мектебінде 5 жыл, музыка колледжінде 3 жыл, содан кейін абитуриент болып жүрген уақытта сол тарауда істедім өзім 3 жыл, кейіннен 4 жыл консерваторияда, Ташкент мемлекеттік консерваториясында оқыдым. Ұлыма есептегенде 15-16 жыл болып қалды. 15-16 жыл болып қалды, иә. Енді профессионал деп бір мәлел айтуға болады, иә. Профессионал тәрізді деп енді 15 жыл мақтаған қолайсыз болатын шығар. Енді айтылу керек қой, бір жерге бар профессионал тәрізді шет аласыз ба десе ауа дейтін шығарсыз. Аха, қолдан келгенше. Бұл бойынша сабағын өтіп отырсыз. Аха, әзір уақытта. Бір сұрау ғой, енді қызық қой. 15 жылдың барлығы осы аспапқа кетті ме, иә, басқа да аспаптар, иә, жолда былай-былай бұрылыстар болды ма? Мен өзім сол жаңа айтқандай бірінші салы балалар музыкалық көркемөнер мектебінде кларнет деген демлі аспаптар бар. Сода кларнет деген аспапта оқыдым. 5 жыл толық оқып бітіріп шықтым сода. Һәм ол уақытта кларнетте оқып отырған уақытымда һәм қосқа да қызығатын едім. Бізде екінші таланған пән деген болады. Өзіңнен қанегеңнен басқа қызыққан затыңда оқуға болады. Сода мен 3 жыл вокалда оқыдым, қосқа айтатын едім. Көплеген конкурсларда, таңдауларда бірінші орын, екінші орын жеңімпаз болған уақытларымыздан болған. Енді тикарғы қанегем кларнет аспабы. Кларнет аспабымда музыка колледжінде де, консерваторияда да бір инструментте бір аспап. Кларнет, иә? Бұл аспап па? Бұл саксофон деген аспап. Бұл менің екінші қанегем десем де болады, өзім қызығып, өзім даярланған. Консерваторияда да сонда оқыдыңыз ба? Иә, консерваторияда жа кларнетті оқыдым. Кларнет неге алып келмедің сен? Кларнет енді қазір біздің халық онша танымайды біріншіден. Ол классика аспабы. Оны оркестрларда былай не дейді, Еуропа симфония шығармалары болады ғой, соларда көбірек ойналады. Енді біз көрсету таныстыру үшін ғой енді. Енді маған саксофонмен келдің дегеннен кейін саксофонмен біз оны білмесек, енді саксофонмен сіз медиаға шығып жүрсіз. Біз тек саксофонды біледі екен ғой деп отырмыз. Осымен көрінген соң осымен келе берейін дедім. Құдай қаласа кейінгіде және болып жатса бір кларнетпен келерміз. Кларнетпен сол біз ең басылы аспапты бір жерге тастап, біз қызығушылықты шақырып отқан екенбіз әзір осы жерде. Сондай болып тұр ғой, бірақ бұл демек бұны қосымша үйренгенсіз, иә? Бірінші музыка мектебіндегі қосымша пән дегендей. Ауа сондай болды. Бұл музыка колледжінде оқып отқан уақытымда ұстазым Тыныбай болады. Өзі оның қанегесі басқа, бірақ осы инструментті өзі қызығып даярланып басылады. Һәм мен оны көріп, жақсы инструмент екен деп мен өзім қызықтым. Һәм ұстазым даярланып болып кеткен уақытында әстен білдірмей алып даярланатын едім мен де. Енді көрсе қымбат инструмент дегендей, біз баламыз уақытта
Сол үшін лажбанша көрсетпей тәрланады ек. Сөйтсіп әстәсен қазықты. Хәм сол консерваторияда оқып жүрген уақытта да арасында ұстап шертетін едіп, басқа балалардан енді өзімде болмаған үшін. Енді қазір оқуды тамамлап келгеннен кейін ұстазым Тыныбай Полаттың ұстазымның инструменті өзі маған берді. Қанша тұрады бұл аспап? Бұл қазір 1,5-2,000 доллар атырапында. 1,5-2,000 доллар, а? Жақсылары. Не үшін музыка аспаптар қымбат болады? Енді ол біріншіден өзімізде істеп шығарылмайды. Екіншіден оны біздерде істеп шығарылатындай білім де жоқ. Турсын айту керек. Минеті көп болған үшін. Соңында майда жүйді затлар құрастырып, бұл ана адамдар тиіп кетсе де жаның шығып кететін шығарсыңдардың, ұстамасын қой тиме деп. Кішкентай уақытларымда осы түсімде инструмент тұрған болады, түсіне біреу отырып алған болады, яғни бір қайдан да түсіп кеткен болады. Сондай қорқынышты түстер көретін едім. Соншалық қымбатлығынан қадірлігін бұл сәл қиынырақ жері, мәселен мектепте соған қызығып оқып басласаң, мә деп балалардың алып ала қоюы маңызды болмайды екен де, мәселен. Енді жақсы бір бардамды шаңырақтар болса, машқала болмас, 1000 доллар, 1,5 доллар деген. Бірақ енді орташа шаңырақта біздердің шариғатларда бұл аспепті алу қиынырақ екен де. Бұның оқушыларға андай орысша айтқанда учебный дейді ғой, сондай оқушыларға арналған нелерім бар, түрлерім арзанырақ. Арзанырақ болғанда 300 доллар, 400 доллар сондай атырапта болады. Ташкенттен, Китайдан сондай заказ етіп. Үйрену үшін уақытша. Енді біздерде қазір музыкальный мектептерде де алдырып қойыпты, жаңағы сәл төменірек нелерін. Соларды енді көп оқушы оқымайды өз бұда. Енді сезгендей болсаңыз, қарбасында тарау болып, қанеге аз біліп тұрсыз, көп адам оқымаған уақытында, әзірам үйт көп адам қызығып оқымайды. Содан кейін бір бала келсе, соған беріп, сол бір инструментпен еплеп оқиды. Сол мен де оқымаған мансыған. Бұл өзі аспап қайсы мемлекетте істеп шығарылады? Бұл негізі 1841 жыл бельгиялық сол демлі аспаптардың ұстасы Адольф Сакс деген адам ойлап табады бұны бірінші мәрте. Содан кейін әр түрлі болып өзгеріп, сол уақытқа дейін осындай түрге келіп жеткен. Демлі аспаптар бір-біріне тақабіл бола ма, яғни бір-біріне жақын бола ма? Үйренуге деген бұл, мәселен, мынаны істеп үйренген адам екіншісін үйрену қиын емес қатты дегендей. Үйрену болғанда, қазір мен кларнетте оқыдым дедім ғой. Кларнетпенен бұл бір-біріне құсайды десек те болады. Бұның бармақлары шертілуі. Тек мына біздерде аппарат делінеді. Ауыз, енді ауызмен шертілгенде ауыз аппарат клавне. Солда сәл өзгеріс болады. Бірақ сол кларнетті шертіп үйренген адам саксофонды да үйрену қиын емес. Аңсатырақ. Бір-біріне жақын. Бұл демлі аспапты шертіп, мәселен, енді үкіметтің жұмысына кіреді оған болсаңыз, оркестрге, мәселен, филармония басқа жағы, арқылаш деген. Меніңше істеп отырсыз ба сіз? Қазір уақытта базардың қасындағы қанекерлестірілген балалар музыка мектебінде мұғалім ұстаз болып, сол инструменттен істеп отырмын қазір. Дұрыс, қазір дұрыс айттыңыз, өз базардың қасындағы деп айтылады. Қайсы колледж десе ана, базардың қасындағы ма деп? Осы музыкальный колледж десең, қайсы базардың қасындағы ма дейді, не қылай басқа? Болмаса колледж деген Қарақалпақстанда Нөксте біреу. Нөксте біреу. Не, айтайын деп отырғаным, ерте пенсияға шығады деген рас па ол? Ерте пенсияға шығады деген 15 жыл деп естетін едік баяғылар, бірақ қазір ұстазларымыз 70-60 жаста ұстазларымыз бір елестеп жүр. Иә, айтайын дегенім бұл денсаулыққа зияны бар ма, мәселен, ұдай демді үфілеп отырғаннан кейін? Денсаулыққа зияны бар деп естідім, бірақ мен өзім елі өйтіп қатты тәсірін көрсетіп қойған жоқ, шүкір. Енді жас уақытта білінбейтін жар, енді бұл уақыт өтіп білінеді ғой жар әсіз? Не, оқу отырған уақытында, музыкальный колледжде оқу отырған уақытында бір аязладым, құлақ аязлады, сол уақытта маған сол докторлар тарапынан духовой инструментті өзгерту керек деген ұсыныс болды. Басқа затқа алу ма, басқа тарауға деген. Ойланып көрдім, ұлы ма, ойы ма, сезіре алмадым. Енді соңынша минет кетіп қалды енді оған. Минеттен несі, біздер өзі, не дейді, шаңырақ ағзаларымызбенен ата бабаларымыздан кеткен музыканттар шаңырағы болғаннан кейін басқа тарау көз алдымызға да келмейді. Ең жақын. Тыныбай бақсы, Кәрімбай бақсы деген естіген болуы мүмкін, сол менің ата бабаларым.
Мен өзім Карымбай Қуатбаймын, Карымбай Бақсы. Сол музыка мектебі, музыкалық колледжде сол істеп сол жерден пенсияға шыққан адам. Томнан өтіп кеткен екен де, әулеттен әулетке, ә? Апа, мама бәрі. Өзіңіз айтып отырсыз, мысалы Бақсы деп. Не үшін сіз бақсылықты сыйламаңыз? Енді әмі де бақсы болай берсе, енді әркім әр түрлі тарауы. Мысалы үшін, мен өзім тұсқан ажағам опера жүнелесінде оқып бітірген консерваторияны. Әз өзім қарындасам сол опера жүнелесінде оқып, 4-ші курсқа өтті Ташкент мемлекет консерваториясында. Енді екеуі де вокалист, енді мен вокалист болсам дегендей. Сол инструмент жағдай. Мамам бақсы, папам гіржекші. Бәріміз бір зат сайлай бермей жағдай, әр түрлі болған жақсы ғой, түрлі болады ғой. Ефлеп бір не жинап алсаңыз болады ғой, оркестр. Әрқайсыңыз әр жақтан бүйтіп. Енді ажаға бері ғой, өзі арасында бір сөйлесеңіз. Мысалы сіз үйленбедім деп жатсыз ғой, өмірлік жолдасыңыздан сол музыка туралында көркем өнерде жүрген адамды сөйлесіз ба? Қандай болады? Негізі парқы жоқ. Жақсы сан болса, ол тарау парқы жоқ. Парқы бар екен. Парқы бар екен. Енді сіз білесіз оны. Үйленіп көрген адам. Біз үйленіп көрмедік, білмеймін сіле. Басқа жақта жүрген адам. Енді айтылады, бірақ сол түсінеді, өзің тарауыңнан тауа бер деп айтады үйдегілер, ләжі барынша. Енді көреміз, бұйырғаны болар. Түсінетін адам түсінеді, түсінбейтін адам пайда жоқ. Хаял адамның тәбеті болып болған қалай-қалай кешті қоңырау айтады. Не қылады, не кешкіңіз деген. Жақын емес өз үйленген. Бізді дәрі басыла жібердік қой. Не қамыз созып жүрді деп. Не бұл аспапларды айтамыз ғой енді. Мәселен, қазір сіз әсте-әсте осы аспаппен біздің елде әсте көзге көрініп келе жатқан да. Болмаса осы аспап шертіп білетін неше адам бар шығар біздерде де, иә? Мәселен, не үшін бұл, яғни айтайын деп отырғаным, тек оркестрдің ішінде жүру шарт емес қой деп отырғаным ғой бұл. Яқ, бұл негізі сольный шертілетін солист аспап бұл негізінде. Бірақ енді әмі аспапларды солистлерден жинап, бір оркестр түссе, әмінің өзінің партиясы болады да, соло ойнайтын жерлері болады. Сол үшін ол тек оркестрдің инструменті, я тек сольный инструмент деген зат жоқ. Енді несіне қарап, жағдайына қарап істей береді. Мысалы үшін жақсы қосықшыларым уақытында хорда істеген. Хор жәмәтінде тұрған сондай да. Енді кларнетпен жеке шығуға бола ма, мәселен, кларнетпен жеке номер ойнауға? Ау, кларнетпен жеке номер ойнауға болады. Өзі үлкен композиторлар сол кларнетке жеке шертсін деп көплеген шығармалар жазған. Концертлер, сонаталар, пьесалар, сондай нелер бар, шығармалар. Біздер мысалы үшін оқуда сол сольный ойнап емтихан тапсыратын едік. Әр шеректе мысалы үшін бір намадан, екі намадан сольный болады ол. Демек жеке сольный шығуға болады, басқа аспаптармен де. Негізінде сізді қуанып отырмыз, себебі музыка тарауында жүрсем де, енді ара тұра естіп аламыз, саксофон, кларнет, және бір нәрсе, аспаптардың атларын білмейміз деді, дейлі. Мен тараудың өзінде жүрсем де, музыкант болмаған менен. Бірақ сол қуанып отырғаным, әсте-әсте шығып отырғаны, ертең уже медиаға шығып отырған болса, медиадан балалар көреді, айту қызығады, бұл тарауға қызығады, олар да пайда болады. Бір нәрсе айтқым келіп отырды, біз гитара деген аспапты елі көрген жоқ уақытымызда, мектепте уақытта, ұстап көрген жоқ біз ол уақытта. Ананда гитараның дауысын естісек, басқаша, ана дауыс. Сөйтіп оны оқып үйрендік те, сөйтіп гитараны айту жағы әуескерлік дәрежесінде үйрендік. Кейін гитараңды дауыс жақпай қалды, қасында біреу дыңғырылып, қойш бастық ортпашы деп айтатындай. Енді айтайын деп отырғаным, гитараның дауысын бірінші рет естігенде қандай болса, қазір мынаның дауысы да маған жаңалық болып отырды да. Қазір естіп көрейік, тамаша өйлерді кішкене бір номер толық ойналмаса да, мәз бір үзінді ме, мойнынан алады екен де бұл, иә? Мойында көтеріп тұрмасақ, мойынға түседі ғой, ауырықтың бәрі.